Бүгін Абай облыстық мәслихатының кезектен тыс 7-ші сессиясы өтті. Күн тәртібіндегі бірнеше мәселе қаралды. Олардың қатарында аудандар мен облыстық маңызы бар қалалар әкімдерінің сайлауын өткізу, сондай-ақ Аягөз ауданының әкімшілік аумақтық құрылымын өзгерту бар. Сессия жұмысына облыс әкімі Нұрлан Ұранқаев, сондай-ақ мемлекеттік мекемелердің басшылары қатысты. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 8-ші шақырылымдағы парламенттің бірінші сессиясында биыл елімізде алғаш рет 45 аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерінің сайлау өтетін мәлімдеген болатын. Әкімдері сайланатын 45 өңірдің екеуі Абай облысына тиесілі. Демек, Курчатов қаласы мен Абай ауданының әкімдері сайланады. Депутаттық корпустың шешімі бойынша сайлау 5-ші қарашада өтеді. Это очень важное событие, потому что сейчас... Бұл өте маңызды оқиға, өйткені біз қазір президент пен парламент құрамын таңдап қана қоймаймыз, қазір біздің халқымыз аудан, облыс орталықтарының әкімдерін таңдауда. Бұл азаматтық белсенділіктің артып келе жатқанын көрсетеді. Біз Курчатов қаласы мен Абай ауданының барлық тұрғындарын 5-ші қарашада сайлауға қатысуға шақырамыз. Және баршаңызды облысымыздың пилоттық өңірлерін таңдаумен құттықтаймыз. Депутаттар алдағы сайлау президенттің тапсырмасын орындаудың айқын көрсеткіші. Сондай-ақ бұл Қазақстан тарихында аудан әкімдерінің сайлауын өткізудің алғашқы тәжірибесі екенін атап өтті. Сессияда сондай-ақ Абай облысы Аягөз ауданының әкімшілік аумақтық құрылымына өзгерістер енгізу мәселесі қаралды. Екінші мына Аягөз ауданындағы жерлер, ауылдарды қосу туралы мәселе және осында көп талқылау болды. Сондықтан ол жақта қоғамдық кеңестер нелер соны ұсыныста бергеннен кейін мен ойлаймын оны қолдаймыз. Депутаттар барлық шешімдерді бір ауыздан қабылдады. Енді екі айдан кейін болатын әкімдер сайлауы қоғамды демократияландыруға жасалып жатқан қадам, халықтың мемлекеттік басқаруға тікелей үн қоса алатынының көрінісі. Нұргүл Садықова, Ботагөз Дандыбаева, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.